Ал келесі жылы Токиода өтетін Олимпиада ойындарына жерлестеріміз спорттың 22 түрі бойынша бәсекеге түседі. Бұл туралы Ұлттық Олимпиада комитеті басшылары жапондық әріптестермен кездесу кезінде мәлімдеді. Ал Олимпиада ойындарында алғаш рет қатыстырылатын каратэде еліміздің қыз жігіттері медаль үшін күш сынаспақ. Өз елдерінде 55 жылдан кейін екінші рет жазғы Олимпиада ойындарын өткізуге қызу дайындалып жатқан жапондар біздің спортшыларды күн шығыс елінде алдын ала келіп жаттығу өткізуге де шақырып отыр екен. Олимпиада ойындарына 200-ге тарта адаммен барамыз деген жоспар бар. Спорттың 22 түрінен медаль үшін таласамыз. Біз бұған дейінде Жапонияда бірнеше рет болып салынып жатқан спорт нысандарын көрдік. Ол жерлерде біздің спортшылар жаттығады. Екі жақты кездесуде әлемдік бәсекеге дайындықтың қалай жүріп жатқаны талқыланды. Келесі жылы Олимпиада ойындары Токио қаласында 24-ші шілде мен 9-ші мамыр аралығында өтеді. Айта кетейік, Жапонияда Олимпиада ойындары алғаш рет 1964 жылы өткен екен. Алғашқы Олимпиада ойындары бізде өте жоғары деңгейде өтті. Біз сол жетістікті қайталағымыз келеді. 60 жылдары салынған спорттық нысандарды да жаңартып пайдалануды жоспарлап отырмыз. Инновациялық жетістіктерді қосамыз. Ең бастысы барлық қонақтарға қауіпсіз әрі ыңғайлы жағдай жасау.